Барлықтарыңа сәлем, достар, сендермен Армани. Бүгінгі видеода біз автоматтың лутбокстарын ашатын боламыз. Мен бұған дейін видео түсірген болатынмын, бірақ мен ол видеода тым түсірмегесін, бұл видеоны түсіргеннен түсірмеген жақсы дедім да, ютубқа салмаған болатынмын. Енді досым арқасында қайтадан алмаз толтыру арқылы енді шаман лутбокс ашатын боламыз. Иә, бүгін анау 75% скидка, сол арқылы оружие ашатын боламыз. Иә, достар, обязательно арнаға жазылып, лайк басып кетеміз, маған қолдау болу үшін. Мен, достар, осы уақытта сіздерден лайк сұрамамын, себебі негізі лайк сұраған дұрыс нәрсе емес, айтпай ақ та қояйын. Енді, достар, маған керегі, достар, менде М40 бар, скар мен скар футуристический нанды алғым келіп жүр, әдемілігінен. Бірақ мен водный скар алатын боламын. Жетеуін алайын, складқа сақтап қояйын. Сосын, достар, мен АК-ны алғым келді, бірақ МК алайыншы. Осының үшеуін алсам болады. Одан кейін бізге керегі тағы М40. М40 негізі дробашпен ойнайтынмын, бірақ қазір ойнамай қалдым ба, бір нәрсе қалды, в общем. Эй, Карена, не тупи. Уф. Бірақ все таки подземный бой ала салайын, үшеу алсам болады, бұл маған керек те емес десем болады. Одан соң мына купидон біреуін аша салайын әшейін, мүмкін түсіп кетер. Ей, ой, бот, бот сақталды походу, иә. Так, одан кейін бот, достар, сосын аламын. Иә, достар, енді шамалы лутбокстар алдық, енді складта ашатын боламыз. Чё, достар, менде сеть қуып жатыр. Лутбокс екі ашатын кезде қуып қалмаса болған. Подземный ішемін, бәрін сразу ашатын боламын. Бәрі 24 сағатқа түседі ме, 7 күнге түсе ма деп қуанайын деп тұрсам, МК топ контент болсын, хотя бы 11 күнге түсті. Көп күнге түсе алып қаламын, достар. Так, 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 неге бұлай? 7 күнге өзі өтеді, хотя бы анау не кетші. Давай, скар маған керегі болса, түсіп кетші, өтініш, түсіп кетші, өтініш, өтініш. Мына жерде скарым жоқ, осы скар түссе екен. Болмады. Давай, түсші, өтініш, өтініш. Неге түспейсің сен? Ема, достар, топ контент. Е, достар, скарға скин бар. Ема, достар, давай басып кет. Ема, достар, мынаған лайк басамыз, соңғы попыткадан түсемін, соңғысын алды. Ема, достар, осы мен, короче, әдісті қолданыңдар, көмектеседі. Ема, достар, мынаған кейбіреу қуанбайтындарың бар шығар, өйтіп емес қой деп. Маған бірақ бұл үлкен жетістік десем де болады. Иә, достар, үлкен жетістік емес, бірақ енді үлкен қуаныш дейін, себебі менден мүлде түскен жоқ. Давай, үшеуін аша салайын. Түсіп кетші, боже, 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 хотя бы М40 түссе ғой дейді. Ну ничего, главный, достар, навсегдаға скин түсті, навсегдаға скин түсті. Достар, менде уже скиндер навсегдаға түсіп жатыр. Уже неше скин түсті? Аниме бар, СКС бар, осы бар. Керек емес бұл фантом, өзімнің нем бар. Ема, достар, қараңызшы, кәдімгідей. Ема, достар, керек нәрсені бірінші рет түсіріп тұрмын, бірақ маған түсіріп бәрінен бұрын мынау керек. Ей, 21 ден екен ғой, 20 сәтте. Мынау 23 күнге бар, 8 ақ күн мынау, бірақ мынау бар, керек емес. Ема, достар, мынаны қараңдаршы, навсегда топ контент. Ема, достар, мынау неше күн? 17 күнге. Мынаудан навсегда лоббида ұстайтын екі оружие бар навсегда. Мынаны тасайыншы, хотя бы характеристикасы бар. Короче, сендер болмаған мен Армани. Давайте, сендерге осындай сәттілік тілеймін. Давайте.